Мадина. Мен 4-темін. Қызғышы балабақшаға барамын. Мен балдырған тобындамын. Бүгін сіздерге ұлттық ыдыстармен таныстырамын. Қазақ халқы өте қонақжайлы. Қонақтарды төрге отырғызады. Дастарханды жаяды. Аңға ет, қымыз, шұбат, бауырсақ қойылады. Етті астауға салған өзі табиғи тамақты суытпайды. Мынау торсық, мынаған қымыз құяды. Мынаған шұбат құяды. Мынау жау сақтады. Ол ағашпен жасалған. Мынау ыдыс, мына ағашпен жасалған. Ол кеселер. Рахмет, сау болыңыздар.